Ассалаумағалейкум, құрметті достар! Бүгін сіздермен бөлісейін деп отырғаным бізге жаңадан келген, малдардың ішек құртына арналған тамаша өнім. Бұл рапоксанит сұйықтығы және альбендазол мен ивермектиннің тотияйын көк түсті ұнтағы. Әдеттегі жағдайда рапоксаниттің өзі малдардың ішек құртын өлтіруге қабілетті. Ал енді оған альбендазол мен ивермектиннің ұнтағын қосқанда, оның өнімділігі тіпті де жақсарады. Бұл дәрі жануарлардың ас қорыту, ішек жолындағы барлық паразит құрттарға, сонымен қатар өкпедегі құрттарға, бауырдағы құрттарға жақсы көмектеседі. Істету әдісі: мына үлкен құтыдағы сұйықтыққа мына тотияйын көк түсті ұнтақты араластырып, малдардың 10 кг дене салмағына 1 миллидан бересіз. Яғни сіздің малыңыз 50 кг болатын болса, 5 миллидан аузынан құясыз. Егер осы түрдегі дәрілер керек болса, 837 255 07 31, 837 171 33 02 нөміріне хабарласып, нақты ақпарат алып, заказ берсеңіздер болады. Қазақстанның кез келген ауыл аймақтарына салып береміз. Видео пайдалы болса, лайк басып, арнаға жазылып, қолдап қоюды ұмытпаңыз. Сіздермен күнделікті құнды ақпараттармен бірге сапалы дәрілермен таныстырып отыратын боламын.